Ассалаум алейкум, достар! Сіздермен бірге Али Кейзет. Бүгін біздер Black Russian, короче, Cherry серверіндеміз, достар. 9-шы серверді ойнаймыз, достар. Бүгін 3-шы бөлімі, короче, бүгін ең қызықты сәттер болатын сияқты. Сондықтан, достар, давайте лайктарыңызды басып, каналға әдеттегідей тіркеліңіздер. И давайте менің промокодтарымызды терсеңіздер болады. Негім, логинім барлық осы видеоның астында описанияда жазылған. И және де, достар, ойынды Samsung-қа скачать етуге болады. Так, короче, мен бүгін не істейін деп тұрмын. Мен қазір мына жақтан ішіне кірем. Так, короче, маған телефон ал деген болатын. Подписчиктер, енді мен қазір магазиннен телефон сатып алайын деп тұрмын, достар. Телефон 2000 рубль тұрады екен. Е-бой. Так, мен телефон алдым. Номерім 101-33-30 екен, достар. Базар жоқ. Так, номерді өзгертуге болады екен ай жерде. И сосын отметчик сатып алуға болады. Сосын тағы да әртүрлі пополнить счет телефон дейді. Ойбай. Так, мынаның ішін баланспен толтырып қоюға бола ма? Так, мен бастым. У вас нет телефон дейді ғой. Енді так ашты басамын. Сим картамды алам. Так, использовать. Вам нужно использовать предмет дейді. Использовать. А, міне, достар, мен жасаған сияқтымын да, түсіндім ғой ничего-то. Так, енді, достар, енді мен кішкене ішін ақшасын толтырайын да. Короче, ішін ақшасын толтырамыз, астына түсеміз, пополнить, басамын, укажите сумму дейді. Так, четқа жазамыз, достар. Мына жерге мен мысалы 2000 единица салайын, 2000 готов. Так, мен 2000 единица салдым, енді мен, короче, қазір, достар, гелик шығара аламын, достар. Себебі менің геликім бар, но менің мопедім ба? Короче, менің мопедім болу керек, достар. Лайктарыңызды басып отырыңыздар, на мопедке. А, о. Так, артқа қарай жүреміз, абайлаңдар, менің мопедім ба, или басқа біреудің мопеді ма екен? Алып алып басқансың ғой, достар, мына жерде қар жаман жауып тұр ғой. Так, енді біздерге геликімізді шығару керек. Геликті шығару үшін мен, достар, өткен бір бөлімді гелик алған болатын, бірақ видеоны шығарған жоқпын. Сол үшін қазір мен геликімді сендерге көрсетемін, достар. Гелик и загруз... GPS-ын қойып аламыз бірінші. Я, достар, мен енді түсініп келе жатыр. Мен промокодтарымыз теріңіздер. Мына жақта су бар ма не? Мұз ба еще анау? Ема, тұра-тұр, мынау жүзіп кетті еще, достар. Қараңдар, мына жағы мұз болып қатып жатыр. Так, о, мопедке отыра аламын екен. Базар жоқ, давай. Мопед кетіп қалды, достар. Айдаладағы алдық деген осы. Менде 38 миллион бар әлі. Прикин, 17 миллионға ма мен қателеспесем гелик алған болатынмын. Қазір мен мопед шығарып алайын. Мына жерде мопедтер бар ма екен? Мына жерде біреудің мопеді бар екен. Қазір бұны деген ұрлап кетеміз қазір. Так, есік ашық па екен? О, ашық екен. Қашамыз, достар, артқа қарай. И бастық, достар. Мен геликіме барам қазір. Ай, абайла, автобус қағып кетерсің. Алдын көре алмай жүр ау деймін, походу. Так, тіке қарай тартамыз. Мен геликке қарай бара жатырмын. Еще үй алу керек маған, достар. Қазір мен геликімді тюнинг жасайын деп жүрмін. Сол тюнингті сендерге көрсетейін деп жатырмын, достар. Так, мен геликім айдалада қалып қойған болатын. Осы видеоның алдында, негізі мен сендерге қызық видео шығарайын деп тұрған жерден, соткіден, короче, осы видеоны кетіріп алдым, достар. Сол үшін айып етпеңіздер. Так, мен қызыл маркеріме бара жатырмын. Ай, мынау не болып кетті? Так, осы жерге келдік. Уф, осы жерде мен геликім шығу керек, достар. Қазір асықпаймыз. Так, мына жерге келеміз. Вот. Так, енді чатқа. Так, чатқа кар деп жазамыз, да? Қателеспесем, кар деп жазамыз. И загрузить транспорт. О, міне мен қып-қызыл геликім шықты, достар. Тюнингі жоқ әлі. Бірақ қазір енді біздерге телефон соғымыз керек па? Кал 090 беді. Так, 090 ау деймін, да? Походу 090 бекен. Так, что команда не найден дейді. Походу, так, достар, өздер қазір чатқа шығатын болады. Маған біреу келіп тұр. Ремку надо дейді ғой. Ия, ремонт надо, да, дей салайын. Ақта бір орыс келіп тұр. Да. Али, вот така, достар, менкі 601 айди екенмін. Так. Так, маған ремонт керек қой енді. Не істеп тұр анау? Оо, ремонт жасап берді маған. Оо. Спасибо. Ема, достар, қараңдар. Ремонт жасап берді маған. Қалай жасап берді? Түсінбедім. Или чатқа жазып ремонт жасауға бола ма? Мен деген жаңа номер алып, ой, сөйтіп жүрсем.
Базар жоқ ма, ремонт жасап бір достар, қараңдар, гейлікпен келе жатқансың ғой, 17 миллионға гейлік алып алдым, достар, менде әлі 38 миллион бар. Енді қазір мен GPS көмегімен, енді мен осы тюнингті жасауым керек, осы гейлікке тюнинг жасауым керек, короче, мен қазір GPS деп жазам, GPS, да, осылай, ох, так, GPS, бұл жерде не бар, қай жер, қайсын басамыз, так, мен түсінбей тұрмын, казино, магазин оружия, одежда, заправка бар екен, госорғандар бар екен, важный местаның ішінде шар, достар, важный места, больница, о, S100 дейді, достар, мына қара, тюнинг, тонировка, подвеска, чип тюнинг дейді, ё-майо, на қайсына орамыз, тюнинг дейді, так, битва за контейнер де бар ма не, ё-майо, контейнер үшін шайқаста бар екен, достар, так, тюнинг, тонировкеге барайық, картадан, так, артта екен, біз өтіп бара жатырмыз, достар, қараңдар. Ема, онда біз контейнер шайқасқа да қатысамыз ғой. Так, бізге тіке жүре беру керек сияқты, поход, жоқ-жоқ, мына жерден шығып кетейін қазір. Задыны береміз, артта машин келе жатқан жоқ па? Давай да, вот. Енді, так, былай қарай бұрамыз, мына жерден шығып кетеміз. Вот, достар, қазақ па, айсқа айдаламен басамыз, біз жол керек емес. Елік жол талғайтын машинаға ұқсамайды, достар. Ема, су. Мә, мұз ба мынау? Ема, мұз екен ғой. Ух, шошып кеттім. Ай-ай-ай. Давай. Ема, гелик. Молодец, машина ғой, кәм. Еркек машина ғой, достар, комментарий жазыңдар. Көрінемін судың ішіне кіріп кетті. И судан шықты ғой. Базар жоқ. Так, мынаны деген мен тонировка жабыстырамын ба? Әлде мен қазір мынаны бытшын шығарамын ба тағы да? Мен түсінбей тұрмын, достар. Қазір так, мына жолдар жаман екен да, мына жерге шығу қиын. О, шықтым айтып, походу. Сіречке ұратын сияқтымын ғой мен қазір. А, мына жерден қосылуға болады екен, достар. Қиын еще сотканың ойын, достар, біз клавишке үйреніп қалғасын бар ғой. Бұл өте қиын, күрделі екен, бірақ сіздер телефонмен күнде ойнап жүрсеңіздер, бұл ойын сіздерге easy, достар, оп-оңай. Так, енді мен деген басқа өзім бармаған қалаға бара жатырмын, достар, мен бірінші рет. Ема, достар, гелікті қараңдар, 200-мен жүріп келе жатыр, мынаны дұрыстап, әй, абайлаңдар, бой! Жүгөлейді шығар жіберген соң ғой, қараңдар, достар. Түнкер жіберген соң ғой, арық жолдың бетіне. Ема, анау қызық қой, достар, базар жоқ. Так, ары қарай жүре береміз. Ары қарай жүре береміз. Мен ұзақ па не әлі. Ай, абайлаңдар, ай, біреудің семьясын соқтым, короче, семья дейді. О, мына жерде полицейлер де жүр. Ё-майо, так. Ой, мен полиция көріп қалды ма? Полиция көріп қалды, так. Полицейлер мені көріп қалды. Походу мен полиция қуалайтын сияқты, қаша беремін маған. Полицейдің шаруасы болмасын, менің астында гелик атак. Әңгіме айтпа маған, не. Вот, достар, келдім. Гаражға, уф, келдік әйтеуір. Так, гараж, нажмите гудок дейді ғой. А, сигнал бересің де, ё-май. Так. Мен бүйтіп тұра тұрайын. Былай тақаймыз. О! Достар, қараңдар, тонировка. Ема, тонировка. Так, тонировканы былай жабыстыру керек. Неяқта тонировка жабыстырсаң сөйлемей ма? Так, тонировка дейді. Сатып алам, көпейді. Мен тонировка сатып алдым ба, достар, қараңдаршы. Вперед. А, міне. Мына жасыл, қызыл, көк дегендер болады екен ғой, да? Ё-майо, давай. Көкті кішкене көбейтіп қоямыз да. Сатып аламыз, достар. Көк көмек тонировка, свет фар дейді. Е-бой. Так, свет фар қалай, көк па, ксенон, давай. От, 381 мың? Мә, достар, винил дейді. Мә, бірінші винилді жасау үшін бізге, походу, машинаның сыртын дұрыстау керек ойдың, да? Неоновый подсветка дейді, достар, төменде неон жанады. Ема, базар жоқ қой, достар. Давайте, неон қойып алайық астына. Починить, надо дейін. Брат деп қояйын кішкене. Қатырып кетсін өзінше. О, жөндеп берді. Ё-майо, сау болсыншы. Спасибо, короче. Так, достар, қараңдар, менің машинамды тағы да жөндеп берді. Базар жоқ, енді мен қазір. О, ксенон фардығы көрдіңдер ма, достар? Астынан көк свет жанып тұр. Неон, ема, тонировка, көк көмбек. Енді маған деген, мә, біз енді айдалаға бару керек па, S100-ға бару үшін. Ну, қызық екен, достар. Жаман екен, аржа, былай бару, көшенің бәрін айналасы, мен еші бензинім кетіп жатыр, расход көп екен. Енді мен тағы да үй сатып алым керек, мен 37 миллион ақшам бар, и сосын үй сатып алам, бұйырса келесі бөлімде. Мана қазақтарды көрдім, мен подписчиктерім ойнап жүр екен, біраз
мен промокодымды жаздым деп, рахмет болса промокодты жазып жүріңіздер. Давай төменге қарай түсіп көрейік, мен негізі стресс келе жатырмын да. Ана мұспен арғыла кету керек, ема сондай бар екен достар. Иә достар, от души рахмет, осымен видеомыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Мына жерде шыққан видеоларды міндетті түрде көріңіздер. И давайте достар, I love you-ға барлықтарың давайте.